саяхатқа шығатын уақыт келді. Қанекей балалар, келіңдер мында. Иә. Абайлаңдар, құлақ қалмаңдар. Ал балақайлар, біздің кемемізге қош келдіңдер. Сендерге ұнап жатыр ма? Иә. Бәрекелді. Бұйырса, қазір бәрі жақсы болса, ашық теңізге саяхатқа шығамыз. Ал сендерді айтыңдаршы, осы кемеге мінуге, теңізге саяхаттауға не қызықтырды? Мен кеменің терезелерінен су асты әлемін тамашалағым келеді. Бәрекелді. Қандай ғажап арман. Ал сен ше? Ал мен теңізден күннің батқанын көрсем ғой, сол кезде көп армандар ойлаймын. Қандай керемет. Ендеше қазір жолға шыққаннан кейін кешкісін күн батады. Сол кезде барлығымызда армандарымызды ойлайық, иә? Сол кезде арманымыз орындалады. Мен бірінші рет мұхитқа саяхатқа шықтым. Мен кішкене уайымдап тұрмын. Балалар, уайымдамаңдар, өйткені сендердің жандарыңда қайсар достарың бар және де кеме капитаны бар. Ендеше сапарымызға шығайық. Бәрімізге сәттілік болсын. Сәттілік. Кеттік. Бағдарламамызды түсіруге атсалысқан BI Жұлдыз қоры мен Мемиория ойын сауықтық орталығына алғысымызды білдіреміз. Ана қараңдаршы, теңізді көріп тұрсыңдар ма айнала? Көкпеңбек теңіз. Ұнап жатыр ма сендерге? Иә. Вау, қандай күшті. Көкпеңбек теңізде су асты әлемі сондай ғажап. Ол жерде қандай тіршілік иелері бар, кім біледі? Судың астында, мұхиттарда, теңіздерде акула жүзеді. Олар тұщы суда, тұщы суларда жүзеді. Ол акулалардың 450 астам түрлері бар. 450 түрі бар ма? 450 астам түрлері бар. Тағы да балықтардың 40 мыңнан астам түрлері бар. Ең үлкен жануар судың астында әлде балық, ол кит, ол өте үлкен. Тесте акула бар? Акула бар, иә. Акула қандай тіршілік иесі балалар? Акула балық. Жыртқыш. Жыртқыш, иә. Иә, сосын бары ауырады. Иә. Ал егер де китті кейбір адамдар қатты ренжітіп қойса, ол судың ең астыңғы жағына кетіп қалады. Мәссаған, ол да сонда ренжи алатын болып тұр ғой, иә? Иә. Сондай оның эмоциялық сезімдері болып тұр ғой, жануар тіршілік иесі болса да. Кит ол үлкен болса да, бірақ қорқуы да бар. Барлық жануарларда, балықтарда қорқуы бар. Қорқыныш сезімі бар, иә? Иә. Ал Нұрила? Дельфиндер өте ақылды екен. Ал әлемдегі ең үлкен балық кит. Дельфин демек, шана қараңдар, дельфиндерді қараңдар. Ойнақшып, жүзіп кетіп бара жатыр. Нап жатыр ма? Иә. Дельфиндерге сәлем жолдап қояйық. Дельфиндер, сәлем. Сәлем. Қалайсыңдар? Иә. Ол біздің барлық айтқан сөзімізді түсінеді. Сәлем десек, ол да бізге секіріп сәлем дей алады. Яғни бізді түсініп, бізге жауап бере алады өзінің іс-қимылдарымен, иә? Сондай ақылды тіршілік иесінің бірі болып тұр ғой, иә, дельфин. Ал енді осы су асты әлемі, теңіз, мұхиттар туралы әңгімелесіп жатырмыз ғой. Сендер қандай теңіздің атауларын, мұхиттың атауларын білесіңдер? Айта ғой. Мен Балқаш көлін және Каспий теңізі және Алтай теңізін білемін. Алтай теңізі? Иә. Алтай тауы шығар ма? А, иә, Алтай. Қатасып кеттің, иә? Аха. Осы мына кемелер біз мініп тұрмыз ғой. Иә. Ең алғаш рет осы біздің заманымыздан бұрын 5000-6000 жыл бұрын Мысыр елінде пайда болған екен. Бұл деректі саналарыңа түйіп жүріңдер, жарай ма? Иә. Ал ендеше жолымыз қысқарсын. Кімде қандай өнер бар? Өнер көрсетейік. Кел балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқысаңыз балалар, санға сұрақта жағылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Сита көлек үстіңе тоқу менен табылған. Сауысқанның тамағы шоқу менен табылған. Кел балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Ой, жарайсың, Алина. Күшті оқыды, иә? Күшті. Алинұр айтпақшы, барлығымыз білімге, ғылымға ұмтыла берейік. Тентек болсам, ашынып, жақсы іс қылсам асырып, маған сақтап жүр деді, тәтті нәде жасырып, тосып тәтті дәндерін, ол бар жерде бал жедім, мен ұйықтарда айтады, еттегі ісін әндерін, біздің неде осындай, әже тайым бар мен. Кемеренен шалықтап, асып жатқан шағында, ойын ойнап ән салмай, өсер бала болар ма? Күміс күлкі көрмей ол, кемеліне толар ма? Айгүлек, ау айгүлек.
балалар, жағаға да келіп тоқтады. Қал сендерге саяхат ұнады ма? Иә! Қандай әсер алдыңдар? Күшті! Бәрекелді. Сендердің менің кемемді таңдап, ашық теңізге саяхатқа шыққандарың үшін қатты қуанып тұрмын. Танысқаныма да қуаныштымын. Енді мен сендерге бүкіл әлемді көріп, теңізге саяхаттауларыңа тілекшімін. Ендеше бәріміз жан-жаққа тарамай тұрғанда, естелікке суретке түсейік. 1 2 3